келес сөз тұрсынай рыскелді ұлына беріледі. Қытай Халық Республикасының халық жазушысы, 6 томдық ұлы көш эпопеясының авторы. Бұл кітапты неге көтеріп алып шықты десең, мынау Әлімғазымен жерлестім, құрылластым. Сөзімнен бір-екі жас кіші мені оқыған мектептің барлығын осы Әлімғазыда оқыған. Мен Қытай тілінде Шинжан университетінің тіл әдебиет факультетін тауысқан адаммын. Ал бұда не жазылған? Қазақ халқының ғасырлық тарихы. Қазақ не үшін басында не күн туып дүниеге тардай шашылып кетті? Барғандар не күн көрді? Қалғандар не күн көрді? Әзір бір көшіп келіп жатыр. Не күн көріп жатырмыз деген нәрсеге жауап беретін кітап. Енді Шынды әлік ақынды мен осыған кейіпкер етіп жазғандығым үшін мұна 75 жылдығына осы кітапты тартып өтейін деп. Өзі айтты, мен бұяқан шапа жапқан орында осы кітапты беріңізді. Мұна үшінің жасында оның да сұқты. Мен бұл жерде әлекенді әдебиет тану отырысында бағалау үшін тұрмын. Бұл кісі филологиялық мамандық, Қытай тілі әдебиетін, одан кейін қазақ тілі әдебиетін мамандық етіп оқыған екен, жоғары білім алып. Бірақ табиғи бағана Мәмбет Қожабайұлы жақсы айтып кетті. Бүкіл мына тарихшылыққа, мәдениеттанушылыққа, бүкіл неге, бүкіл алдағы шығармашылыққа негіз болатын мынау сезім әлемі дегенде, мына кісінің туындыларының аттарын айтайын. Бұл кісі үлкен жазушы, жазушы жай жазушы емес. Біз қазір классикалық әдеби дәстүрлердің қазақ топырағындағы көріністер дегенде алыптарымыз айтып келеміз әдебиеттегі. Қадір кім бар деген кезде өте көп қой жазушы білесіздер. Бірақ тұлпарда да тұлпар бар, қазырат бір бөлек демекші. Мына оза шапқан жігіттей үлкен әлемдік деңгейдегі жазушы әлекен. Мен қазір әлем әдебиетінен көп жыл дәріс оқимын, екі том оқулығым жоғары оқу орнында болады. Қазақ әдебиетінің тарихын оқимын. Докторантурада, магистратурада, бакалавриатта, Бейжіңде орталық ұлттар университетінде өзімізде 47-ші жыл мінекей мұғаліммен оқытушы. Мына жазу өнерінде қазір өте бір шығармашылық шешімменен туындыда адам жан сезімін ішіндегі қайшылығымен де қақтығысымен де адамзатқа ортақ үндестігімен де ана адамның өзіне тән даралық болмысымен де суреттей келе оны тұтас ғаламдық ғарыш кеңістігіндегі бүкіл қозғалыстармен құбылыспен жаратылыстағы тіршілік иелерімен тән үндестіктермен суреттеу мәселесінде әлекен үлкен туындыларын ұсынып оқырманға танытқан бұған дейін де кітаптарына ертіп қараңыз. Әңгімелері каникулда, бозторғай, кілсіз қаландық, ақшағар, түтін жолаушы, новелласа, гүл мен ара, повестері, сырымды айтам, арулы ағаш, бесінші қорқылар. Бұған қарасаңыз енді санаулақ туынды секілді, мүмкін жарық көрмеген басқа. Мен туындыларды талдағанда қазір осы жақында Алла бұйыртса, бір тұтас қазақ әдебиеттегі мен монографияны талқылайын деп жатырмын. Шыңжаңда қазақ әдебиетінің бұрын сонда өмір өткендері бар, қазір келгені бар, Назинұлы Сәтқор. Бұл сырттан келген отандастарымыздың шығармашылығында дара шыққан кешегі Омарғазы Айтанұлы секілді, Қажығұмар Шабданұлы секілді, оның алдындағы үлкен тұлғалар қадірісі бар. Қытайша жазып мемлекет сыйлап жүрген мынау Әкбар Мәжитұлы секілді, міне әлекең секілді қаламгерлер тәуелсіздік жылдарында әдебиетімізге серпіліс әкелді. Көр жамын айтқандай бүкіл құбылысты мына әни дүниедегі жаратылысты біз айтып жүрген баяғы анау ерге классикалық әдебиетте полифониялық көп дауысты, көп үнді, көп сырлы халықты тұтас алып суреттеу мәселесінде әлекең туындылары озық тұр. Мен бәрін талдап айтып жатпай ақ қояйын, өйткені оқыңыздар, жөндеп регламентті сақтайық. Біздің мақсатымыз қазір енді, менің енді өзімнің дара әркімнің бір өзімнің ұстаны бар ғой. Біз қазір бір тұтас қазақ әдебиет дейтін пәнді оқытуымыз керек. Мына озық елдер мына әсіресе неміс әдебиетінде, әсіресе айрықша ағылшын әдебиетінде осыны әуелден қолға алған қазір бар ұнатады. Ал тіптен бәлен елдегі қазақ әдебиеті, мысалы неміс әдебиеті, бәлен елдегі ағылшын әдебиеті деп атады мысалы. Біз қазір мен бір тұтас қазақ әдебиеті, өйткені Шығыс Түркістан біздің ата мекеніміз, ата жұртымыз.
Бір күн бір кезде шіркін ай, Жамал апамыздың әнін біреулер келе келіп дұрыс емес ол. Қараңызшы, Оралтай, Асқақ Алтай, Асқар Алтай, анамдай, әлпештеген жастан Алтай деп келетін өлең сол кезде біз мынау қыз ұғымда құмның арасында жүріп тебіренеді ұлғайтынымыз, рахатында тыңдайтынымыз. Біртұтас Евразия кеңістігіндегі біздің түркілердің қазақ өркениетінің шіркін ай империялар бөліп кетпегенде біртұтас еліміз бар деп еледік. Соны әлекең туындыларында көркем шындықпен сыйғыза білген. Өте детальдармен талдадым мен, өйткені өзі оқыды, мына оқыңыздар. Енді әркімнің талдауы ерекшелігі бар ғой. Бұл кісінің сөз қолданыстары керемет, теңеулер керемет, айыстаулар, айқындаулар, метафоралар, сөз астарына кереметтей мағына беретін. Яғни бізде көркем шындық деп жүргеніміз көркем жинақтау ғой, әлемнің бүкіл құбылыстарын жинақтау. Әлекеңде соның бәрі прозасы лирикалық тұрғыда, психологиялық тұрғыда сырлана жазылған керемет суреткер. Сондықтан біз қазір біртұтас қазақ әдебиетінің құрамында әлекеңнің шығармаларында оқытамыз, зерттейміз, зерделейміз. Әлекең туралы біз диплом жұмысын, диссертация қорғатамыз. Яғни осындай үлкен талант ортамызда болғанына біз қуанамыз. Алла сізге ұзақ ғұмыр берсін. Әлеке 75 жас деген не нәрсе? Құда қаласа алланың берген бір кеңістігі ғой. Қасыңызда 25 жас үлкен ағай тұрғанда тарихшы ағамыз құдай сізге ғұмыр берсін. Құрметті қауым, оқырманды тәрбиелейтін де ұстаз, жазушыларға мүмкіндік болса жақсысын көрсетіп, кемшілігін көрсететін де ол талдаушы ұстаздар, әдебиет пәнінің оқытушылары, зерттеушілері. Сондықтан біз жақсы нәрсені насихаттауға қолымызда келгенше үлес қосамыз деп барлығымыз да қазір сол тұста жүрміз. Алла тағала әлеке қаламыңыз мұқалмай, мына ғажайып туындыларыңызбенен тағы да оқырмандарымызды қарқылай беріңіз. Біз қазір шығыс Түркістандағы, Моңғолиядағы, Өзбекстандағы бүкіл қазақ әдебиетінің бұрын ата мекендеріміз олардың барлығы біздің. Солардың арқасында біз қазақ әдебиетін бүгінгі оқырманға, ертеңгі оқырманға біз оқытып, әлемде қазақ өркениеті дүниежүзілік өркениетінің ошағы болғандығын, бесігі болған дәлелдеу жолында бірге күресу сапында боламыз. Алла сізге ғұмыр берсін. Рахмет сіздерге. Зерттей отырып, алға қарай жорамал жасайтын көркемдік бір қасиеттері бар. Француз ұлттық тарихшысы Марк Блок айтады, тарихты зерттеген адам алға қарай оқиғаларды, алға қарай болатын тарихи процестерге міндетті түрде ол жорамал жасайды. Сол әлекең осындай бір қырын айтайын дегенім, бұл кісі 10-15-20 жыл алда болатын жағдайларды айтатын еді. Мысалы мынандай бір жағдай болды. Осы біз Қытайдағы қазақтарды, ағайындарды зерттеп 5-6 жыл сонда экспедицияда жүрдік. Сонда жүргенде өз елімізде жүргенде жүрдік. Өте үлкен зерттеулер жасадық. Тарихты білетін, әдебиетті, өнерді білетін адамдармен таныстық. Сонда келіп осында баяндама жасадық. Ғылыми кеңестерде қандана айтатынбыз. Сонда әлекең айтты бір күн. Ата бабаларым бұндар осыдан 2000 жыл бұрын Қытайға, Қытайдың жылтырақ жібегіне, жылтырақ заттарына соған көзін жауын алады, соған қалай алданса, сендер де солай алдансыңдар. Мынау Қытайдағы қазақтардың бір жылымық заманы ғой. Осы жылымық заманның артында бұл қаһарлы боран тұр. Бұл Қытай империясы аман болса осы келеді деп. Сол әлекең айтқаны келді, қазір міне 3 жыл болды, қазір Зинзипиннің 2-ші мауы болып келіп, бүкіл Қытайдағы мұсылман халықтар, қазақ, ұйғыр, үйгөлдер де бар шығар, солардың барлығын қатты қысып, ауылдың жаңағы мәдени төңкерісін қайтадан қалпына келтіріп деуге болады. Енді тағы бір мына әлекең тағы бір қасиеті, бұл мына ағымдағы саясатты терең біледі. Бір күн айтты, қазір деді әлем бұрын социалистік система дедік, сосын капиталистік система деді, екі жүйеге бөлініп бір бірімен қайшылықта болып атыс шабыс болып жатыр еді. Ал енді қазір бүкіл әлем мұсылман болып, одан кейін мұсылманға қарсы барлығы бірікті деді.
христианы бар, буддасы бар. Осыларды мақсаты бүкіл мұсылман әлемін қирату, бүлдіру. Ол мақсаттарында жетікті келеді. Қазір Ливияны қиратты, Сирияны қиратты. Енді мұсылманнан және екі ақ ел қалды. Бірінші жағы Турция, екінші Иран. Енді бұлардың мақсаты осы екі елді бөлшіктенді. Сонда жаңағы мына былтырғы болып жатқан оқиғаларды естігенде әлекен айтты, мына Мьянмадағы 600 мың мұсылманды қырып елінен айдап өлтір трагедиясы ғой. Сонда осыған араша түскен екі ақ адамға деп отыр. Біріншісі Түркияның президенті Ердоған, екіншісі Шешенстанның президенті Рамзан Қадыров. Ай, бұл екеуі нағыз осы 20-шы ғасырдағы мұсылман әлемінің лидерлері екен. Не 200 миллиондық Египет, не 300 миллиондық Индонезия, 600 миллиондық Пакистан ара тұсалмаған, айталмаған сөзді осы екеу айтты. Осындай сөздерді мен күнделікті қоямын. Содан кейін әлекеңнің сағыр қасиеті мынау күнделікті өмірдегі болып жатқан әділетсіздіктерге, әсіресе қазақтың үлесіне туралы әділетсіздіктерге төзбейді. Соны ашық айтады, жазады. Содан кейін мына әлекеңнің тағы бір сүбелі үлесі бұл мағжантану қоғысқан үлесі. Бұл кісі мағжанның творчествосын төрт кезеңге бөледі. Қазір мағжантанушылар осы әлекеңнің төрт кезеңге бөлген жаңағы мағжанның шығармашылығын өздеріне жаңағы сілтеме жасап пайдаланып жүр. Бұл әдеби сынға байланысты үлкен бір шоқтығы еңбек. Сондықтан әлеке творчествалық табыс тілеймін, деніңіз сау болсын. Мынандай шешімдер қабылданса, Әлімғазы ағамызға құрметті профессор атағын берілсін деген әңгімені айтты ғой. Сол қатысушыларға қабылданды. Ағамыздың ғұмырға байланысты құнды еңбектері орыс, ағылшын, басқа әлем тілдеріне институт ұжымы болашақ жылдарда, алдымыздағы жылдарда аударса. Ағамызға бір магистрант немесе бір докторант шәкірт ретінде бекітіліп, тақырып ағамыз берсе, өзінің зерттеп жүрген ғұмырға байланысты тақырып бағыты бойынша. Жылда бір рет тарих институтына биыл 10 магистрант түсті, 7 докторант түсті. Біздің тарихымызда ондай болмаған оқиға. Магистратурадан 4 мамандық бойынша жастар түсті. Докторантураға бұрын болмаған 2 мамандық бойынша осындай талантты жастар түсті. Соларға аға әкімде маған записка жіберіп ұсыныс жасап отыр. Зиябе інім, ренжімесең осы резолюцияға, қарарға енгізіп берсең, мен жылына бір рет ең талантты магистрант немесе докторантқа стипендия өз атымнан табыс етсем деп. Қарсыңыздар ма? Онда сөзі 7-ші Әлімғазы ағамыздың лекцияларын видеоға жазып алып, әлеуметтік желілерде кеңінен таратылса деп. Осында Сайын Борбасов деген мықты қазақтың тарихшысы отыр, политолог отыр. Сол азаматқа осыны ұсыныспен шығамыз. Осы ағамыздың лекцияларын видеоға бөліп-бөліп әлеуметтік желілерді кеңінен таратса. Қарсы болмасаңыздар, мына әлгінде осында айтылған ұсыныстар ағамыздың айтқан бәрі осыған қосылады. Резолюцияны осы жинаққа енгіземіз, кіргіземіз. Осындай бірлігімізден жақсы күндерден айырмасын.